Қайғы, азалы сезім, қапалы күйдің белгісі. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, әрдайым қайғыдан қашып, Алладан пана сұрайтын. Қайғы жүректі әлсіретіп, шешім қабылдауға қауқарсыз етіп, еркіндікке зиян келтіреді. Ұмытпа, мұсылман баласының қайғыруы шайтанды шаттандырады. Жарқын жүзді бол, қуан, жақсылықтан үміт үзбе, Алла жайлы жақсы ойда болуға тырыс, Аллаға сеніп, оған тәуекел ет, сонда бақыт табасың. Қуанышты қайғымен, сананы түңілумен, өзгелердің сенімімен үмітін нашар пікірмен білдірме. Өткенді ойлай беріп, бүгінгі күніңді өлтірме. Ауыртпалық пен қиындықта саған жақсылық барын ұмытпа. Әрбір жасаған жақсылығыңды түкке тұрғысыз іс деп санама. Себебі сен садақа берген адам, сыйлық беріп қуантқан жан. Қиналғанда қол ұшын берген көршің, тіпті көшеде күлімдеп көңілін көтерген бейтаныс адам да сен үшін жасырын дұға жасауы мүмкін. Ілгерідегі ғалымдардың бірі, мен бір нәрсеге мұқтаж болсам, Алладан сұрайым. Ол сұрағанымды берсе, бір рет қуанам. Бермесе, 10 рет қуанам. Өйткені біріншісі, менің таңдауым болса, екіншісі, Алланың таңдауы деген екен. Өмір онсызда қысқа. Оны уайым қайғымен одан сайын қысқартпа. Бақытқа бөленіп, шаттыққа толған жүректің егесі бол.